Сәлем, достар. Өткен сабақта ауыр фигуралардың қатысуымен болатын комбинациялар талқыладық. Сіздер білесіздер, соңғы қатардың әлсіздігі, бірінші қатардың әлсіздігі, немесе сегізінші қатардың әлсіздігін бұл мәселеде талқыладық. Ойлайым, сіздер деген үй тапсырмасын жақсылап тұрып орындадыңыздар. Енді бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз сарайға кірмеген патша. Сарайға кіру мәселесін біз деген әдемілеп тұрып талқыладық. Екі сарайға кіруге мүмкіндігі бар. Біріншіден, патша қанатында қысқа патша сарайға кіреді, немесе сол жаққа уәзір сарайына кіруге мүмкіндігі бар. Осы, егер де партияны қалай бастаймыз деген сабақта біз бұны талқыладық. Егер де сіз өзіңіздің сарбазыңызды негізгі орталыққа қоймасаңыз, ойыншыларды негізгі орталыққа жақынырақ орналастырмасаңыз, патшаңызды сарайға кіргізбесеңіз, сіздің жағдайыңыз өте қиын болады. Сол себепті бүгін осы мәселені талқылаймыз. Кеттік. Қарсылас деген E4 деп жүреді. Бұлар бізге бөгет қояды. E5, ат F3, ат деген мына E5-тегі сарбазға шабуыл жасайды. Қаралар деген ат C6 деп қорғанады. Ақтар деген пілді C4-ке шығарады. Қаралар деген ат F6-ға орналастырады. Бұл қос ат дебюті деп аталады. Дебют ол ойынның бастамасы. Ақтар D4 орталықты қопарады. Қопарғаннан кейін қарсылас деген мына D4-тегі қопарылған сарбазды жек қояды. Біздің енді мақсатымыз мына F7-дегі осал сарбаздың біреуіне шабуыл жасау. Ат G5. Біріншіден қараңыздар, пілмен және аттың өзара үйлесімділігі. Екеуі бірігіп мына F7-дегі қомағайлар қатарына кіріскеп тұр. Ат деген кіргеннен кейін уәзірге шабуыл жасайды және мына тураға шабуыл жасайды. Қос соққы әдісі еске түсірсеңіздер болады. Бұны қорғану үшін қарсылас деген D5 деп жүреді. Сіздер жейсіздер, ол деген атымен былай жейді. Қарсылас деген неге мына сарбазға қызығып тұр? Қарсылас деген өзінің атын негізгі орталыққа қоюға өте қызығып тұр. Бірақ біз білеміз, ең маңызды мәселе ол не? Сарбазды негізгі орталыққа қою, ойыншыларды негізгі орталыққа орналастыру және патшаны сарайға кіргізу. Біз патшамызды сарайға кіргіземіз. Патшамызды әдемілеп тұрып сарайға кіргіземіз. Біз енді қауіпсіз жерге орналастырдық, ем еркін қара патшаға шабуыл жасауға дайындалыңыз. Қарсылас деген пілін E7-ге қояды. Енді біз байқап тұрмыз. Егер де біз қазір тез белсенді қимылдамайтын болсақ, қарсылас деген тез арада патшаға сарайға кіріп кетеді де, соң біз деген оның түбіне жете алмаймыз. Сол себепті атты F7-ге құрбан етеміз. Ол былай жейді. Қызықтыру әдісіне жегеннен кейін біз қос соққы әдісін пайдаланамыз. Уәзір F3. Уәзір деген патшаға шабуыл жасайды және уәзір деген мына D5-тегі атқа шабуыл жасайды. Амал жоқ, қаралар деген E6-ға жүреді. Егер де сіздер байқасаңыздар, біріншіден бұл патша мына пілге, піл деген натураға кедергі жасап тұр. Содан кейін бұл патшаның қауіпсіздігі өте нашар. Біз деген тез арада бүкіл ойыншыларымызды іске қосуға тырысамыз. Ат C3 ол оны жейді. Әрине, атқа өте қатты қызығады, біз оған шақ дейміз. Бұлай әдемілеп тұрып шақ дейміз. Мен сіздерге үнемі айтам, тура деген ашық жолдарды ұнатады. Ашық және жартылай ашықты. Қарсылас деген ат E5 деп жүреді. Біз деген мына іске қосылмаған пілді іске қосамыз. F4-ке апарамыз. Піл F4. F4 және мына негізгі орталықтағы атқа шабуыл жасаймыз. Ол деген піл D6 деп. Біз енді түсінетініміз бұл жердегі. Біріншіден патша деген уәзірін іске қосқан жоқ, пілді іске қосқан жоқ, туран іске қосқан жоқ, мына туран іске қосқан жоқ. Бар болғаны оны үш-ақ қана ойыншы қорғап тұр. Әрине, біз оны әдемілеп тұрып пайдаланамыз. Пілді E5-тегі бірінші қорғаушының көзін жоямыз. Ол деген мынаны жейді. Жегеннен кейін біз деген не істейміз? Біз мына турамен соңғы қорғаушының көзін жоюға тырысамыз. Бұлай жегеннен кейін біз барлық қара патшаны қоршап тұрған ойыншылардың көзін жоюға тырысамыз. Бұл жердегі ең басты мәселе неде? Сіздер деген, егер де қарсыластың патшасы сарайға кірмейтін болса, міндетті түрде орталықты ашу керексіздер. Орталықты ашу барысында тез арада қара патшаға әдемілеп тұрып мат қоюға мүмкіндіктер болады. Ең бастысы қорықпаңыздар, белсенді ойланыңыздар және өзіңіздің ойлау қабілетіңізді барынша пайдалануға тырысыңыздар. Және шахматтың бір ерекшелігі ережелерді жақсылап тұрып пайдалану керек. Ережелерді тек қана оқып қана қоймай, және тағы да пайдалану керек. Сол кезде ғана ол сіздің жадыңызда, сіздің есіңізде ұзақ мерзімге сақталады. Патша E5-ке жүреді. Енді біз деген
іске қосылмаған мына жердегі тураға іске оны и бірге апаруға боламыз. Шах дейміз, біріншіден шах дейміз. Ол деген амал жоқ. Егер де ол патша D6 деп жүретін болса, онда сіз деген уәзірмен D5-тегі атты жек қойысты, және партияның қақ ортасында емнеркін мат қойыстыр. Сол себепті амал жоқ, қарсылас деген D4-ке баруға тура келеді. Сіз онына D5-тегі атының көзін жойыстыр. Былай қарасақ, біз деген ел аман жұртынышта бақандай бір турадан айрылып тұрмыз. Иә, бұл жерде 1, 2, 3, 4, ал бізде 1, 2, 3. Бірақ қазақтың жақсы сөзі бар, алтау ала болса, ауыздағы кетеді дейді. Төртеу түгел болса, түбеде келеді дейді. Соған байланысты, үшеу түгел болғанның арқасында сіздер деген мына қара патшаның жағдайы қиын болады. Егер де уәзір мына D5-тегіні жейтін болса, онда сіздер деген мына тураны D1-ге қоясыздар, шақ дейсіздер, содан кейін мына D5-тегі пілді жеп кетесіз. Соған байланысты, бұл жерде қарсылас деген F8-ге барады, біз деген шақ дейміз, ол бай C5-ге барады, және B4-ке шақ дейміз, патша B4-ке барады да, және уәзір D4. Осымен ойын аяқталды. Бұл жердегі үй тапсырмасы қандай болады? Сарайға кірмеген патшаға шабуылды тағы да бір рет қайталаңыздар. Тез арада орталықты ашу мәселесіне тағы да жаттығуларды іздестіріңіздер. Интернетте және басқа да ақпарат құралдарында бұлар жеткілікті. Осымен сарайға кірмеген патша тақырыбы аяқталды. Сау, сәлемет болыңыздар.